Атырауда 70-ке жуық көпбалалы анаға алтын және күміс алқа табысталды. Құрманғазы атындағы мәдениет сарайында өткен «Арулар, асыл жандар» атты мерекелік шара кезінде 16 ана алтын, 50 ана күміс алқа егер атанды. Әлеуметтік осал топтағы мүмкіндігі шектеулі ерекше бала тәрбиелеп отырған аналарға да құрмет көрсетілді. Ел ағаларымыз осылай батыр аналарды, ардақты батыр аналарды назарынан тыс қалдырмай, осы бүгінгі 8-ші халықаралық Наурыз мерекесінде қошеметтеп жатқан алғысым шексіз, өте қуаныштым. Көп-көп рахмет ел ағаларына, батыр аналарымызға. Бүгінгі 8-ші Наурызда мерекесінде ардақты аналарға, ауруларымызға, батыр аналарға тілейтінім зор денсаулық, мол бақыт, әлемдегі барлық жақсылықты тілеймін. Бұл шараны біз ұйымдастырған себебіміз, біздің аналарымыз кейде көңілден тыс қалып қояды. Үйде олар мүмкіндік болмай жатады мерекені тойлауға. Сол себептен бұл шараны керемет қылып ұйымдастырдық. Бұндай шараны қазір үлкен қуанышпен қарсы алып жатыр аналар. Болашақта бәлкім бұл жобаны дәстүрлі түрде өткізуге тырысамыз.